Ох, ё-моё. Так. Ей, нені басып жібердім? Так. Так, так. Бүгін план бір машинаға мініп деген бір. Хей, бәріңе сәлем, достар. Сіздермен бірге Дарис KZ. Және де біз бүгін машинамен так қыдыратын боламыз. Қыдырғанда бір осылай қалада ана басқа жаққа жүріп, осы қайтып ауылға келеміз. Так. Так, мына кілтімді алып алайын. Сосын бір мечімді алып алайын. Сосын бір немді алып алайыншы. Пирогымды. Анда қалаға барғанша қарным ашады, соны жеп аламын. Так, кеттік. Достар, мына мені машинамды ауыстырсам ба екен, или сатып жіберіп басқа машина алсам ба екен, достар, комментарий жазып кетейік. Так, достар, мен арнамда деген 66 подписчик болды, 70, сосын 80, сосын 9, 90, сосын деген 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Так, так, так. Ой, гаражда ма екен? Ой, не болып кетті? Гаражда сияқты чё-то. Так, кеттік, гаражға барып келейік. Так, так. Ой, кірмей жатыр ма? Бір түрі ғой мынаның ішіне кірмейтін ше. Так, кеттікші гаражға тез-тез барайықшы. Мен негізі бүгінгі план қалаға барып, қаланы аралап келіп еді машинамен. Ей, мында да жоқ қой машина. Қайда кетіп қалды тағы? Ё-моё, кім ұрлайды, достар? Сол басын шауып жіберемін ше. Ё-ма, қарным ашып кетті ғой. Бір пирогымды жеп алайыншы. Ё. Так, пирогымды жеп алайын. Так, мына жерді ашып кіргізбегенмін ба не? Достар, менде кілт менде. О, қалай менің машинамды ұрлап кетеді? Сол білмей тұрмын, достар. Мен деген машинаны от алдырып кетіп қалған сияқтымын ғой. Ұмытып ше. Сосын бір ұрлап кетті. Осы ауылдағы жителі бер сияқты. Мұнда житель жоқ, так. Қай жақта болуы мүмкін? Е, мына магазиншіден сұрап көрейінші. Так, магазиннен сұрап көрейін. Е, житель, менің машинамды көрдің бе? А, жоқ дейсің ба? Онда давай. Так. Енді кім ұрлап кетеді мына банктан? Е, житель, менің машинамды көрген жоқсың ба? Жоқ дейсің ба? Так, кеттік. Не істеуге болады, достар? Так. Жүрші, мына үйдегі жительден сұрап көрейікші. Осы үйдегі житель бар сияқты. Е, ол қалаға кетіп қалды. Артын қарайықшы. Е, артында жоқ қой. Так, үйіне қарап көрейік. Запасной ключ жасап жүрген жоқ па менің машинама? Так, менің машинама запасной ключ жасап өзі айдап кетсе жаман болады, достар. Тауып үлгеру керек маған. Ей, анау сары менің машинам емес па, достар? Кеттікші. Так, қарайықшы. Е, мынау менің машинам ғой. Кеттік, мына житель, мына үйде тұратын жительді. Так, е, житель, қайдасың? Е, жоқ қой мұнда. Міне, мынау менің машинам ғой. Ұрлап кеткен ғой, ё-моё. Мен оны түнде ұйықтап жатқанда дым сезбей, ой, жаңбыр жауып кетті, кеттік машинаға отырайықшы. Так, есігін ашайық, отырайық. Е, мынау от алып тұр ғой. Бәсе, достар, кеше мен от алып, не істеуді ұмытып кеткенмін ғой, достар. Бәсе, қалай ұмытып кетті? Ё-моё, найзағай соғып кетті ғой. Так, кеттікші үйге тез. Енді точно кілтеп тастау керек, достар. Так, опа, болды. От жүрмейді ғой да. Болды, болды, кеттік, отырайық. Так, есікті кілтеп тастайық, болды. Ё-моё, достар, мына житель тауып алу керек. Тоқташы мен. Ар жақтан бір житель. А, міне жүр ғой. Мына ана үйдегі мына житель ғой. Кеттік та, таудырып тастайықшы. Таудырып тастайық, ұрып тастайықшы мечпен. Так, мында кел, қайда қашып батсың? Е, мында кел дедім, мә саған. Е, мында кел. Мында кел, мә саған, мә саған. Уф, кеттік, қаштық, достар. Мына жительді ұрып тастадық мечпен. Енді кеттік, үйге барып ұйықтайық. Е-мое, түн батып кетті, еще жаңбыр жауып отыр. Жаурап қалған соң. Так, мына қарларды еріп кетеді ғой ертең. Так. Достар, осы үйге лайк басып кетейік, сосын 70 подписчик, сосын 80, сосын 90, сосын 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Так, мына ключ салмай ақ қояйын, қалтамда жатсын. Біреу үйіме келіп сундукты ашып алып кетер, қалтамда жүрсін. Хотя бы қалтамда біреу ұрып алады сезінеміз ғой, достар. Так.